Мегаполисте мәслихат депутаттары қала тұрғындары мен турнирде кездесті. Еліміздің барлық өңірлерінде бастау алған әуесқойлар арасындағы Сенат Опен шахмат турнирі Шымкентте шымылдық тұрды. Ақыл мен ой өрісті дамытатын үстел спортына қызығушылық танытқандардың қарасы қалың. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған байрақты бәсекеге 120 өтінім келіп түскен. Іріктеуден өткен үздік ойыншылар өңірлік бәсекеде бақ сынайды. Толығырақ бейнесюжетте. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстан құру жолында адал ұрпақ тәрбиелеу керектігін, ол адал ұрпақтың ой-өрісінің дамуына шахмат спортының үлесі мол екенін ескеріп, үкіметке үстел спортын дамытуда бірқатар тапсырмалар берген болатын. Осы жоба аясында еліміздің барлық өңірлерінде Қазақстан Республикасы парламент сенатының бастамасы бойынша Сенат Опен ашық турнирі шымылдық түрді. Іріктеу турниріне қатысуға қалалық мәслихат депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері, ардагерлер, қоғам белсенділері мен бақ өкілдерінен 120 өтінім түсті. Бұл жалпы Қазақстанның халқына, соның ішінде жастарына өте қажет ойын деп ойлаймыз. Өздеріңіз білесіздер, шахматқа президентіміз де өте үлкен көңіл бөліп келе жатыр. Осы Турловты федерацияның, шахмат федерациясының басшысын үш ретте қабылдап қойды. Және де мына біздің гроссмейстерлерді қабылдап жатыр. Қазақстан жалпы ФИДЕ-нің рейтингісінде өте жоғары көрсеткішті көрсетіп жүр. Халықаралық турнирлерде Қазақстанды таниды, мойындайды. Біз енді осы үрдісті ары қарай жалғастыру керек біз. Ол мына кәсіпқой да болсын, мынаны әуесқой да болсын, шахмат жақсы даму керек, мектептерде даму керек, оқушы балдардың бәріне үйрету керек. Бұл шахмат жалпы интеллектуалды ойын, интеллектуалды ұлтты қалыптастыру үшін осындай турнирлар жиі өтіп тұру керек деп ойлаймыз. Бүгін біздің турнирға 122 азамат жаңа тіркелді. Оның ішінде жас ерекшелігі әртүрлі, өздеріңіз көріп отырсыздар. 86 жастағы Абдырасил Болат деген ағамыз қатысып отыр. Ол жүйелі түрде орталық саябақта шахмат ойнап жүрем дейді. Сондықтан осындай азаматтардың қатысқаны бізге өте қуанышты. Ешқандай жас ерекшелігіне қарамастан бәрі көңілді турнирді бастап отыр. Әділ өтеді деп сенім білдіргім келеді. Жеңісті күндеріміз көп болсын. Ал енді тағы бір айтатын мәселе, осы іріктеу турнирінен кейін бізде 18-ші маусымда бізде өңіраралық турнир өтеді. Оған 4 облыс қатысады: Жамбыл облысы, Қызылорда облысы, Түркістан облысы және Шымкент қаласы. Ол жерден де 25 адам іріктелетін болады. Қатысамыз, енді көреміз сәттілігіне қарай. Енді бізде енді күнде шахмат ойнауға уақыт жоқ қой, бірақ дегенмен баяғыда шахмат ойнаушы едік. Енді сәттілігімізге қарай көреміз. Қазақстан шахмат федерациясының қолдауымен Шымкент қалалық мәслихатының ұйымдастыруымен бастау алған байрақты бәсекенің салтанатты ашылуында әнұран орындалып, барлық қатысушылар көк туға қарап сап түзеді. Ал турнирге қызығушылық танытып, қатысушылардың ішінде 86 жастағы қариямыз да бар. Енді шахматты бұрыннан қызығып жүрген едім. Ойнаған мектеп уақытында, мектепте ойнаған едім. Одан кейін жаңағы ойын аспирантура болды, басқа кандидат кетті, уақыт болмады ойнаға. 2003 жылы Шымкентке көшіп келген едім. Содан бастап мынау орталық саябақта ардагерлердің клубы бар еді, шахмат. Сол жерге қасынан содан бері мен шахмат турнирлерінен қалмай қатысамын. Республика бойынша ардагерлердің жарыстарында болдым. 16-шы жылы 16-шы жылы мынау неде Түлкібаста турнир болған деді. Ол жерде мен екінші орын алдым. Мен коэффициент бойынша үш адам екінші, үшінші, төртінші орынды бөлген едік. Коэффициент бойынша мен
2-ші орын алған едім. Содан бері мен осы республика деңгейінде шахмат турнирлері болса, ардагерлердің арасында мен содан бері осы жыл сайын қатысамын. Файт ережесіне сәйкес бекітілген турнирде шахматшылардың тәртібін қадағалау мақсатында 7 төреші алқасы құрылды. Онда әр турға 15 минут уақыт берілді. Шымкентте шахматты қолдау жылдан жылға өсіп келе жатыр деп айтуға болады негізі. Мысалға жаңадан жаңартылып жатыр, шахматтар жаңартылып жатыр. Былайша айтқанда база ғой, шахматтың базасы күшейіп жатыр. Бүгін мына жарысқа да мысалы 120-дан астам әуесқойлар қатысып жатыр. Оның өзі бір Шымкентте шахматтың жетістігі бар деп ойлаймын. Мындай өсіп келе жатқан бір жемісі ғой. Енді мына Сенат Опен жарысы биыл бірінші рет алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Журналистер арасында, қоғам белсенділері арасында, ардагерлер, депутаттар арасында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Өткен жылы караван атты жарыс ұйымдастырылды, соған қатысқам. Ол кезде де осы полуфиналда өтіп, финалда ұтылып қалдым. Енді Құдай қаласа осы биыл бірінші рет алғаш рет ұйымдастырылған жарыста пол финалдан аман есен өтеміз деген ойдамыз. Құдай қаласа. Интеллектуалды ойынның қорытындысы бойынша қатысушылар командалық және жекелей жүлделермен марапатталды. Төрешілер шешіміне сәйкес жекелей сында бақ сынаған қала тұрғыны Сейтжан Джаханов топ жарды. Одан бөлек үздік деп танылғандар мен барлық қатысушыларға медальдар мен алғыс хаттар табысталды. Осы біз шахматты қатты ұнатамын. Жастықтан біраз осы қызығып келеміз. Бүгін енді жарыс өте жақсы өтті. Алла разы болсын. Қарсыластарымыз мықты, бірақ енді Алла бүгін маған бұйырған екен. Сол ұйымдастырушыларға үлкен рахмет деп айтамыз. Қазақстан елімізге рахмет деп айтамыз. Осындай үлкен жарыстар бола берсін. Соған қуаныштамыз. Мені жасым 55-те. Бүгін 9 тур болды, 9 адаммен кездестім. Енді бір жеңілісім болды. Солай бұйырған екен. Қалған 8-ін жеңдім. Іріктеуден өткен 25 үздік шахматшыға 18-ші маусым қала күніне орай Шымкент қаласында өтетін өңірлік жартылай финалға жолдама берілді. Жартылай финалдан өткен жеңімпаздар алдағы уақытта Астана қаласында өтетін финалдық ойында бақ сынайды. Бағдат Базарбай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.